Күнәкші болсының көді әйгілік, бүгін 11 декабр көрге күнді. Сіз жаңылықланы кез өлбе әріуіне қарайсыз. Анымен керілен зафар бардырама. Қабартымал қарқар әсейіні ел мүлік министрі Николай Федоров құрал жұмышпыла келгенді. Бүгін ол республиканы бір қауым агропромышленность предприятиясында болғанды. Андақалыны кез көзі біле көргенді. Бегілді баға бішкенді көргенді министр. Әнібек қондырғаны қар әтілген іш жаңы амалланы үсі біле тамамланады. Минеральный воды аэропорта сыйлы қонаққа қабартымал қарны парламентіні башшысы Чечилян Ануар, правительственный таматасы Руслан Хасанов, аны заместителі Мухаммед Кадзоков, ел мүлік министр Альберт Каздохов тұз көршін бұла түбегендіре. Бізге берген интервьюсында Николай Федоров қабартымал қарны агропромышленность комплексі шөндігілі инновация амалланы қайырланы дуа саулай рәсейді оқына алчыға саналғанын белгілегенді. Республикада ол ұзда сынауын башалаға да жайырға керексінді айтқанды. Ызыбыла ел мүлік министр бізде бір қауым ел мүлік предприятияда болғанды. Алан ішлеріне баға бішкенді. Біріншіден аны терек бақшалаға үлкенділі. Еште тұрған мәсізді бұлла ішке көл салғаларын көргеніме бек қуандым. Разы болдым дегенді Николай Федоров. Чегем райондағы Аламат атыл терек бақша предприятияны алмасында көргенді кесі. Бұл Чегем райондағы Агросоюз атлы мал фермады. Мұнда Голштин фриз құмалы инекле тұралла. Сұатта сауылған инекле саны 1000-ден артықты. 20-дан артық килограмм сүт сауалла ғар бірінен. Сауған десегіза, қалай техника амал барды көрігіз. Республикада бірінші кере құралғанды бұй еш. Инеклені сауыда компьютерді тыңылы қайырланады. Малны ашы суы тұрған жері саулығы дейік, қар жанына да тыңылы қаралат ес бұрлады. Бұл лай ұлы мал ферма бізде алқын жоқты. Николай Федоров ұлы разылығын білдірген малшылаға республиканың таматаларына да. Мабери нәлчіктегі заводқа келтірелі сүтін үлчегемілі. Росей министрі цехлайға әлянғанды кесі көрді сүттен қалай шарықла жараштырғаларын. Белгілегені сүтке затта қатыштырылмайды, ол тазады. Арттан бішлақтан башқа сүт продуктан да татып та көрді. Татуын бек жаратты ашағанына. Құзағатта агроком предприятияда ел мүлік министр ішчі кенгеш бардыра тұрады агропромышленностьны ұрынғалары бұла. Урван районда Гемодиализ араны құрылышы бошала барады. Ол Нартқалада район араны больницасының тиресінде орналады. Құрылыш ішлеуі Қырал МИЛ байланыпқаны сүбіле бардырылалы. Құзағатта ішін ол қолда құрауыны Қыралда оқына дұрыс көрелі, аңға жол берелі. Құрылшылар қысқа заманның ішінде бұл тиреде ішіне асламысын бошағандыла. Үйіні басшы жабылғанды, электроэнергия, отлы қызыла башқа түрлі уақ жұмышлары тыңғыл етілгенділі. Қуандырғаны жылу әм электроэнергия берген арала әншілді. Саусызла үйіні ол жаны біла қорқу жоқты. Кезусіз өчілір неда жылу берілмей қалырды. Құсағатта құрылшылар араны ішінде тапландыру ішлені бардыралла. Гемодиализ зара Урван Терк Элескен районынан Саусызлаға қарарықты. Ара келер жылыны алында ашылға керекті. Росейни экономика айны тұжаны бұла министерствасының ойымына көрі, ола оның қалда 2013 жылда қабыл әтілікті, адам жаша ұжұртын тасетсе, бір түрлі бір мағаналы сылтауын үсіпілі, аңға болушылық қалда фатар үй бағасы 10 кереге көбе еректі. Жаңғы документке көрі ол үшке қарарық арталы да жаңғы бюджет организация құралырға керек болуқты. Құралған ақша фондтана адамлаға қыралын терісілігінен болмаған қата үшін төлеулі әтіліктілі. Аллай қатағауы бір түрлі хилалықны аман ақылылықның үсінде адам жаша ұжұртын тасетсе саналады. Бұзағатта кесігізді әште көре тұразыз. Фатар қолы болыр үшін қалай ұсал ішілі болдырылалы адамланық сән жанынан. Не қадар амалла құрайлы ала? Алла кезуде ашығанға 1 миллион сом төлерікті қырал. Фатардан тұшында адам жер үлішін тас әтсе де әс бұралла қырал орғалы аңға. Аңға да болушы Аллақ жабыла. Алай олызда амалықчы атқа шығып қолға түшкөлеге өзакон бек қаты болықты, бек қаты жуапқа тартырықталаны. Сабини кичеликтен окнасанын чархын күчлөүгө эс бурулганы бошунан түйүлдү. Ол көзүдө катып башылайды, аны сүйөгү ол көзүдө керек болады Сабини чархына жараулуу ашыны сууну таптырганда. Үйдөн калса ол ишни Саби сатта не дашколда тамалмарга болулукту. Федеральный кырал стандартларга көрө жаңы окуу жылына алындан да Зольск районунелериндеги школдарга Саби сатларында Сабичиклен аштарын сууларын тамам этүүгө улуу сыпырып күрөшкендилер. Районуну не да элини колайыгы болса, толу болса школга да аслам эс бурулады ол заманда. Сынадағы елге үлгіге 1-4 класстан оқушылары қарусыз үйірілуден аш бажалчытындалы. 1-2 класстаны сәбилеріне важылы аш беріледі. Түшінен сұрамында тұрған школчылаға да беріледі аш су. Біргілігі бұй ішіне тақта көге жеміш та жейіштірілген школда алғадан оқына. Қалғаны ва келішімдегі көре сатылынып алынады. Бүгін тауланы халқылар алы күніді. Байым қабартыма қырда жашағыла кеселері де сезе болырла, қалай тамашалық тұла ала таула мені тауда араларында жылтырай. Бұрыннан да адамланы көз алларында өр сөйліп келген демеңілі таула, бүгін де сөйлелі көзіні қуандыра, адамланы жігітікілікке чақыра. Сағатта қырал даражада етілуға тұрған ішіле дүнияны адамы да көрсін ол сәйір тамашалықын деп ол затқа бұрылалла. Мені таудан сонра да Кавказын атын дүнияға айттырған тауларымыз көптілі. Холамбызыңы чегем черек ауызларында балық башында да. Аз мұлалы, кім да суқланып қарар чат бейіктіліклеге. Қаячыла да кеслеріне дау әті, қалай өрлей алмаз бізді, біз Аллай тауға деп көлді әттірелі бір-бірлеріне.
Да, біз не Өлмезулу Абдулхалимге, не да Хажилен Азнорға, Кабарталы Тишору Карина Мезова жеткелеруа Бегаз Бауырла Бареселе бүгін. Ала жерні бек бейкілігіне жамалыңмаға өрлігенділер. Бүгін Тауланы Халқларалы күнінде Алаға Энтеда бір кере мақтау салабыз. Сылы жамағат бүгінгі бері өзаны бұла бұшалады, бері өзін ақырындауа күнні қалынан білдіру. Бүгін республикада күн бұлтлы бола тұрлықты. Бір-бір жерлерде жауын жауарықты деп білдірелі күнні қалына қараушыла. Золск районында бұлтлыды, жауын жауарықты. 4 градус жылылық болықты. Мингитау тересінде 0 градусты күндіз, кече 8 градусқа дері суық болықты. Тырнауызда 0,1 градус жылылық болықты. Прохладный май районында бұлтлыды. Терк Лескен районында 6-7 градусқа дері жылынырықты күн. Қашқатауда 3-5 градусқа дері жылына кетерікті. Нальчикте да күн бұлтлы болықты. Бір-бір жерлерде жауынчық жауарықты. Күндіз 5 градус жылылық, кече 1 градус суықлық болықты.